Кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлованың сіңлісі Әліп Үсеноваға халық қолдау көрсетті. Бұған дейін ол батыр апасының жерленген жеріне баруға қаражат таба алмай, билікпен Бұқарадан материалдық көмек сұраған еді. Арада бірнеше күн өткеннен кейін ол кісінің мәселесі оң шешімін тапты. Жергілікті халықтан 500 000 теңге жиналыпты. Ал әкімшіліктегілер Ресейге баратын ұшаққа билет алып берген және жол шығындарына 100 000 теңге беріпті. Әліп Үсенова атаңызға айналған туысын үнемі түсінде көретін айтты және енді апасының басына барып Құран бағыштамақша. Биыл жеңістің 70 жылдығына орай Ресейдің Псков облысы Монаково жерінде Әлия Молдағұлованың ескерткіші күрделі жөндеуден өткізілген. Оның үстіне биыл қазақтың батыр қызының 90 жылдығы. Бұйырса Әліп апай бейсенбі күні жолға шығады. Құран оқып ақтық байлап рухын ризамын деп солай бас иіп келемін. Енді бұна қазір қуатты болғанмен ертең адам деген үлкен кісі қазір түзеп отырсаң қазір қисау қиын емес, Алланың қолында ғой. Солай мен сол ниетпен баратамын. Әліп апайдың қолдау көрсеткен халыққа айтар алғысы шексіз. Әлия Молдағұлованың қазақтан шыққан батыр қыз екендігін мақтанышпен насихаттап, Ресейге ұлттық киім киіп баратындығын жеткізді.